112 сабақ. Жазбаша түрде қалдықпен бөлу. Ғарышты зерттеушілер туралы мәлімет алатын боласыңдар. Ғарыш ғылымының негізін қалаушы Константин Циолковский айтқан сөзді оқы. Ол үшін есептеулерді орында, жауаптарын кему ретімен орналастыр. Сонда Циолковскийдің айтқан бүгін мүмкін болмаған нәрсе ертең іске асуы мүмкін деген сөзін оқисың. Жүздіктен қайраны. Демек, бөліндінің мәнінде 3 таңбалы сан бар. 6-ны 5-ке бөлемін. 6-ның ішінде 5 бір рет бар, 1-ді 5-ке көбейтсек 5. Азайтамын, 1 қалды. Енді 10-ды түсіремін 7-ні. 17 болды. 17-ні 5-ке бөлемін. 17-ның ішінде 5, 3 рет бар. 3-тен беремін, 3-ті 5-ке көбейтіп, тексеріп көремін. 3 көбейту 5, 15, 17-ның астына жазамын, азайтамын. 7-ден 5 тасам 2 қалады, 1-ден 1 тасам 0 қалады. Ал енді 9-ды түсіремін. 29. 29-ды 5-ке бөлемін. 29-ның ішінде 5 рет бар. 5-ті 5-ке көбейтіп тексеріп көремін, азайтамын, 25. 9-дан 5 тасам 4 қалады. 2-ден 2 тасам 0 қалады, 4 қалдық. 5-ке бөлген кезде 135 болды, 4 қалды. Енді бөлуді көбейтумен тексереміз. 135-ті 5-ке көбейтемін. 135 көбейту 5. 5-ті 5-ке көбейтемін. 25. Бірлігін жазамын. 2-сі ойда. 5-ті 3-ке көбейтемін. 15. Ойдармен 17. Бірлігін жазамын. 1-і ойда. 5-ті 1-ге көбейтемін. 5. Ойдармен 6. 675 шықты. Ал бізде 679. Өйткені 4 қалдық бар. 675-ке 4-ті қосамын. 5-ке 4-ті 9, 7-ні өз түсет, 6-ны өз түсет, 679 шықты. 949-ды 8-ге бөлеміз. Бөлуді көбейтумен тексер. Сызба бойынша есеп құрастыр. Бірінші бөлікте 50, екінші бөлікте одан 9 есе артық болу керек. Барлығы белгісіз. Мұнда ер адамдар және әйелдер деген мәлімет бар. Ғарышты зерттеу туралы есеп құрастыруға болады. Ер адамдар 50 болса, әйелдер одан 9 есе артық. Барлығы қанша? Төртінші есепті қарастырамыз. Шешуін өрнек түрінде жаз деген. Конструктордағы 3 қалтаның әр қайсында 112-ден бөлшек бар. Ғарыш кемесінің моделін жасау үшін 289 бөлшек жұмсалды. Қанша бөлшек қалды? Қалғанын табу үшін барлығынан жұмсалғанды азайтамыз. 3 қалтаның әр қайсында 112-ден болса, 112-ні 3-ке көбейтіп барлығын тауып аламыз, одан 289-ды азайтамыз. 7-ші есепте тіктөртбұрыш пішінді жер телімінің ұзындығы 120 метр. Ал енді ұзындығынан 3 есеге. Осы жер телімінің периметрін табу керек. Периметрді табу үшін алдымен енін тауып алайық. Ол үшін 120-ны 3-ке бөлеміз. Қалған есепті де орындандар. Іске сәт балалар.